біз сізді дәстүрлі себет, Қытай медицинасы арқылы диагностикадан өтуге шақырамыз. Инемен емдеу, шөп дәрілерді пайдалану арқылы сауықтыру емдома, созылмалы гинекологиялық жүйке аурулары, белгілі жасы және тағы да басқа ауруларды дәстүрлі медицинаның тиімді әдістерімен емдеу. Мекен жайымыз Мұхит көшесі 42-1, байланыс телефоны 8775-722-0942, 8747-658-0089. Ақжайық телеарнасы өзінің барлық іскер серіктесін және тұрақты жарнама берушілерді жаңа жылмен құттықтайды. Сенімділік, тұрақтылық пен өркендеу ынтымақтастығымыздың табыс кепілі. Кәсіпкерлермен жұмыс істеу кез келген істе табысқа жетудің кілті болып табылатын құнды тәжірибе. Біздің ынтымақтастығымыз көптеген қиындықты жеңуге және тұрақтылық пен сенімділікті сақтауға мүмкіндік берді. Қазақстан Республикасының ұлттық банкі, Бас Қазақстан филиалының директоры Киреева Гүлнара Валиқызы, Халық банкі акционерлік қоғамы, Орал филиалының директоры Стексов Игорь Валерьевич, АТФ банк акционерлік қоғамы, директоры Ізбасаров Тахир Орынбасарұлы, Жәңгірхан атындағы Батыс Қазақстан аграрлық техникалық университеті, ректоры Наметов Асқар Мырзахметұлы, Махамбет Өтемісұлы атындағы Батыс Қазақстан университеті, ректоры Серғалиев Нұрлан Хабибуллаұлы, Қазиту ғылыми білім кешені, құрылтайшы Айтымов Ақсерік Сарұлы, ЮНИСЕРП жауапкершілігі шектеулі серіктестігі компания құрылтайшысы Нұрғазы Сәтбаев, Талап акционерлік қоғамы, президенті Дунаева Ольга Константиновна, Батыс су арнасы жауапкершілігі шектеулі серіктестігі, бас директоры Имашев Қайырғали Есенғалиұлы, Батыс Авигейп жауапкершілігі шектеулі серіктестігі, директоры Оразов Ерғали Қарайұлы, Жайық жылу қуат акционерлік қоғамы, директоры Мусин Қуат Наурзұлы, Кублей жауапкершілігі шектеулі серіктестігі, директоры Берекешев Талғат Мәлікұлы, Салауат Мет жауапкершілігі шектеулі серіктестігі, директоры Саябек Қардыбай Нұрбақұтұлы, Аяз жауапкершілігі шектеулі серіктестігі, директоры Ермекқалиев Амангелді Шыманғалиұлы, Сарыарқа Компани жауапкершілігі шектеулі серіктестігі, директоры Бекішев Марат Қанатбекұлы, жеке кәсіпкер Тұрсынова Лиана Алексеевна. Келе жатқан жаңа жыл жаңа жоспарларға, шығармашылық идеяларға, жақсы жаңалықтарға және қаржылық табыстарға толы болсын. Жаңа жыл құтты болсын. Құрметті Батыс қазақстандықтар, сіздерді жаңа 2021 жылмен шын жүректен құттықтаймыз. Өткен жыл бәріміз үшін нағыз сынақ болды. Біз бірліктің жалпы күрестегі ынтымақтастықтың маңыздылығын толық түсіндік. Адамның өмірі баға жетпес байлық, бізге оны түсіну үшін сынақ берілді. Пандемия кезіндегі қажырлы еңбектер үшін медицина қызметкерлеріне шын жүректен алғыс білдіреміз. Жаңа жылда біз бірлескен жемісті еңбекті жалғастырып, игілікті істер мен жылы жүректердің арқасында бақуаттылық пен тұрақтылық ахуалын сақтайтынымызға шын жүректен сенеміз. Жаңа жыл біз үшін табысты, жағымды оқиғаларға толы болсын. Жаңа мүмкіндіктер, жаңа қуаныштар мен амандық әкелсін. ЮНИСЕРФ компаниясы. Телеканал «Ақжайық» поздравляет всех своих деловых партнеров и постоянных рекламодателей с наступающим Новым годом. Надежность, стабильность и процветание – залог успеха нашего сотрудничества. Работа с профессионалами – это ценный опыт, что является залогом успеха в любом деле. Наше сотрудничество позволило преодолеть многие трудности и сохранить стабильность и надежность отношений. Примите наши искренние поздравления с наступающим Новым годом. Республиканское государственное учреждение, Национальный банк Республики Казахстан, директор западно-казахстанского филиала Киреева Гульнара Уалиевна, акционерное общество «Народный банк», директор уральского филиала Стексов Игорь Валерьевич, акционерное общество АТФ банк, директор уральского филиала Ізбасаров Тахир Орынбасарович, западно-казахстанский аграрно-технический университет имени Жангирхана, ректор Наметов Аскар Мырзахметович, западно-казахстанский университет имени Махамбета Утемисова, ректор Сергалиев Нурлан Хабибулович, научно-образовательный комплекс КАЗЭТУ, учредитель Аксири Кайтимов, товарищество с ограниченной ответственностью ЮНИСЕРФ в лице Нургазы Садбаева, акционерное общество «Талап», президент Дунаева Ольга Константиновна, товарищество с ограниченной ответственностью «Батыс Суарнасы», генеральный директор Имашев Каиргали Сингалиевич, товарищество с ограниченной ответственностью «Батыс Авигип», директор Уразов Ергали Караевич, акционерное общество «ЖАЭК Теплоэнерго», директор Мусин Куат Наурызович, товарищество с ограниченной ответственностью «Кублей», директор Берекешев Талгат Маликович, товарищество с ограниченной ответственностью «Салауат Мед», Саябек Ардубай Нурбахтаулы, товарищество с ограниченной ответственностью АЯС, Ермекалиев Амангельдыш Мангалиевич, товарищество с ограниченной ответственностью Сарыарка Компани, Бекишев Марат Канатбекович, индивидуальный предприниматель Турсынова Лиана Алексеевна. Пусть наступающий год будет насыщен новыми планами, творческими идеями, хорошими новостями и финансовыми успехами. С Новым годом!
Уважаемые западноказахстанцы, примите искренние поздравления с новым 2021 годом. Уходящий год стал настоящим испытанием для всех нас. В полной мере мы осознали важность сплоченности и взаимопонимания в общей борьбе. Жизнь человека бесценна, и нам было дано испытание доказать это. От всего сердца выражаем слова глубокой благодарности нашим медицинским работникам за нелегкий труд в условиях пандемии. Искренне верим, что в новом году мы продолжим совместный плодотворный труд и сохраним атмосферу благополучия и стабильности благодаря добрым делам и теплым сердцам. Пусть Новый год будет для вас успешным, наполненным приятными событиями, принесет нам новые возможности, новые радости и благополучия. Группа компании «UniServe».